Қазақстанның еңбек ер атағын беру туралы елбасының жарлығы шықты. Жоғары дәрежелі ерекшелік белгісі Ақтөбе қаласы сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығы қоғамының бірлестігінің төрайымы Құралай Байменова беріледі. Сондай-ақ Шәушен шаруа қожалығының басшысы Сайранбай Дөненбаев пен Шымкент қаласындағы мектеп гимназиясының мұғалімі Алина Соловьева осындай марапатты иеленді. Еңбек етіп терлеген ерлерге айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз бен отан ордені де қоса тапсырылады.